Сәлем, достар! Бүгін біз үй жұмысын істейміз. 25-беттегі 6 мен 8. Алтының астында 6 хат қалта 54 теңге. Ал 45 теңгеміз белгісіз хат қалта. Оны біз табу үшін 54-ті 6-ға бөлеміз. Сол кезде 9 шығады. Ал 45-ті 9-ға бөлгенде 5. Сонда жауабы 45. 45 теңгеге 5 хат қалта сатып алуға болады. Енді әсі. Бізде 45 теңге төленді. Ал біреуі 9 теңге, ал екіншісі 7 теңге. Біз оның жауабын, шешуін табу үшін 45-ті 9-ға бөлеміз. Сол кезде 5 шығады. Ал біз 5-ті 7-ге көбейтеміз. Сол кезде 35 шығады. Сонда жауабы